Ел жаңалықтарына ауысамыз. Бүгін халықаралық балаларды қорғау күні. Оны өткізу туралы шешім 1949 жылы Парижде халықаралық демократиялық әйелдер федерациясының арнайы сессиясында қабылданды. Бұл бастаманы Біріккен Ұлттар Ұйымы дер кезінде қолдап, содан бері кең көлемде атап өтуде. Яғни балалардың өмірін, құқығын, денсаулығын қорғауды басты бағыттарының біріне айналдырды. Әлемнің талай елінде бұл күн аталып өтіледі. Жыл өткен сайын бұл күннің өзектілігі артпаса кемігін емес. Себебі Біріккен Ұлттар Ұйымы жүргізген сауалнама бүгінгі таңда әлемде әрбір 10-шы бала үлкендер тарапынан түрлі зорлық пен зомбылыққа ұшырайтынын көрсетіп отыр. Ал Қазақстанда 1-ші маусым күні балаларға ерекше назар аударылып, көптеген мәдени шаралар өткізіледі. Бүгін Елордада балалық шақтың бойтұмары деген атаумен мерекелік концерт өтті. Онда жас дарындар өнерлерін ортаға салды. Бүгін мына жерде балаларға тегін балмұздақтар таратылады, тегін тәттілер таратылады. Мына жерде визажист не деп атырмыз жаңағы, біздің дизайн өнерінің оқушылары, олардың бәрі келген жұртшылыққа, келген тұрғындарға барлығына тегін қызмет көрсетеді, осы қолдарының жаңағыдай сәндеу, сән үлгілерін бәрін тегін қызмет көрсетеді. Бүгін мереке, біз күшті түріктер көрсетіп жатырмыз. Мерекелерің құтты болсын, денсаулықтарың мықты болсын. Ана апаларыңды тыңдаңдар, сабақты 5-ке оқыңдар, ауырмаңдар.